Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметі бойынша 2030 жылға қарай Қазақстан экономикасына 1 миллион 800 мыңнан астам жаңа маман қажет болады. Ал олардың 50% техникалық және кәсіптік білім алғандар болуға тиіс. Қазіргі таңда әр өңірдің ерекшелігін ескере отырып, маман даярлау ісі қарқын алған екен. Біз нарықтағы маман тапшылығы мәселесін талап орталығы басшысының кеңесшісі Асылбек Нұрмышевпен талқылаймыз. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен қазіргі таңда Қазақстанда қандай мамандықтар тапшы? Қазіргі таңда Қазақстанда техника және кәсіптік білім беру саласында негізінен мынау мұнай жүйесінің, одан кейін техникалық саланың, ауыл шаруашылық мамандарының жетіспеушілігі айқын байқалады. Яғни ол жаңағы статистикаға сүйеніп айтсақ та өте көптеген мекемелерде осы мамандықтар бойынша жетіспеушілігі айқын білініп тұрады. Оны жаңағы еңбекті және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінде де талқыланып айтылып отырған мәселе. Маман тапшылығы неден туындап отыр? Салада өсім бар ма, әлде бізде осы маман даярлау тұрғысынан кішкене жағы тиісті жұмыс атқарылмай жатыр ма? Негізінде маман тапшылығы қазіргі еңбек нарығының қарқынды дамуының арқасында, яғни елімізді толық қамтамасыз ете алмай отырмыз. Яғни ол дегеніміз қарқынды, мысалы құрылыс саласының өте қарқынды дамуының әсері бар. Болмаса техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары жалпы жыл сайынғы жұмыс берушілермен облыстағы немесе аудандардағы әкімдіктермен ақылдаса отырып өздеріне қажетті мамандықтардың өңірлік қажеттілігін қамтамасыз ету үшін жыл сайынғы гранттарын алып отыр. А бірақ соның өзінде де біздер әсіресе мына үлкен қалаларда жаңағы құрылыс, мынау Атырау өңірінде мұнай саласының мамандарының жетіспеуі толығымен айқын. Екінші жағдайы, бұл мамандықтарға оқыған жағы шыққан мамандар жалақысының төмендігіне байланысты өздерін сол салаға арнап жұмыс жасамайды. Яғни бұны қамтамасыз ету мақсатында өзіміздің жағы президентіміз жолдауында да айтқан, яғни осының бәрін қамтамасыз ету мақсатында қазіргі таңда жұмыс берушілерді, яғни әлеуметтік серіктестердің қажеттілігін өтейтін, яғни сол кісілерден тікелей сол өз жұмыспен қамтамасыз ете алатындай дәрежеде ұсыныстарды сұрап отыр мысалы. Сол үшін жұмыс берушілер толыққанды өздеріне қатысты. Яғни қазір жұмыс беруші мен техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының арасындағы байланыстың бір жағынан төмендігі деп те санауға болады. Мұнайдан табыс тауып отырған еліміз, бұл мәселе бұрыннан бері көтеріліп келе жатыр. Алғашқы бастапқы кезде біз шеттен мамандарды тарттық. Одан кейін қазір сіз айтып отырған гранттарды бөліп жатырмыз. Енді маманды даярлап жатырмыз. Олардың бармау себебі осы жалақының төмендігі ма, әлде олар кәсіптік жағынан сәйкес келмей ма, талапқа сай келмей ма? Атырау өңірінде АПЕК петротехник жоғары колледжі орналасқан, яғни негізгі қызметі осы мұнай саласының мамандарын даярлайды. Ол өте жоғары деңгейде, соңғы үлгідегі немен материалдық техникалық базамен қамтамасыз етілген. Ол колледждің шыққан жағы мамандар 99,9% жұмыспен қамтамасыз етілген. Ол колледждің сол жұмыс берушілермен, мұнай саласындағы жұмыс берушілермен өте тығыз байланыста жұмыс жасауының арқасында міне барлық техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының дәрежесін жұмыс берушімен осындай тығыз байланысы болатын болса, онда сол жаңағы техникалық және кәсіптік білім беру мекемесін бітірген түлектер толығымен жұмысқа орналасады деген ойда. Яғни біз ол жаңағы нарықты толығымен қамтамасыз ете алмай отырмыз. Кәсіптік білім, біліктілік туралы жаңа заң маман тапшылығын шешуге септесе ме, қалай ойлайсыз? 23 жылы қабылданған жаңа заң жобасы, бұл дегеніміз
жумушсуз жүргөн азаматтардын баарын камтамасыз этүү үчүн негизинде жумуш берүү орталыктарында аудан болмаса облус көлөмүндө мансаптык орталыктарга жумушсуз ретинде тиркелетин болсо кәсиптик окутуу колго алынган болот ошол убакка чейин. Ягъни алар толугу менен нарыкты, эмгек нарыгын камтамасыз эте алмагандыктан азыркы кезде эмгекти коргоо жана халыкты әлеуметтік коргоо министрлигинин атынан ошо кәсиптик биликтилик тууралуу заң кабылданды. Кәсиптик биликтилик тууралуу заңында кәсіптік біліктілікті тану орталықтарының ашылуы туралы айтылған, яғни ол қажетті мамандарды аккредиттелген жағы кәсіптік біліктілікті тану орталықтарына тікелей барып, өзінің қажеттілігі туындайтын болса, адам өзінің жеке басымен барып соған тапсырып, сол жерден егер де өтетін болса, онда оның қызмет мамандығын келесі бір мамандыққа өзгертуге мүмкіндік туады. Яғни бұл да жаңағы нарықты, еңбек нарығын қажетті мамандармен қамтамасыз ету үшін толығымен жақсы жұмыс атқарады деген ойда. Жақсы, рахмет. Студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Талап орталығы басшысының кеңесшісі Асылбек Нұрмышев бізде студияда қонақта болды.